Бәрекелдім. Айзат Қарабек сіздер үшін ән шырқады. Және Сайра Бұлбұл деп бекер айтпадық. Оны бірер минуттан кейін міндетті түрде айтамыз. Ал келіңіз өзіңізбен жайғасып сұхбаттасайық, жаңалықтармен бөлісейік. Енді Айзат ханым, біз өзіңізді осы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері атағын алғаннан кейін енді ғана көріп тұрмыз. Құтты болсын. Рахмет. Лайықтысыз. Енді бір осындай мемлекет тарапынан өнерпаздарға, әншілерге деген құрмет көрсету қаншалықты өнерпаз адамдарға маңызды? Әрине, әр өнер адамын осындай марапатпен марапаттаса, ол өнеріне шабыт береді деп ойлаймын. Өнер адамы әрқашанда ізденісте, еңбекте келеді және де негізі жақсы нәрсе ғой, негізі қуантады, шабыт береді ең бастысы. Ал Ахмат көрімен жаңағыны айтқандай Сайра Бұлбұл деп біз бекер айтпадық. 17 наурыз күні сағат 17:00-де Астана қаласының Еркебұлан Рахматиев атындағы филармониясында, академиялық филармониясында концерт залында сіздің Сайра Бұлбұл концертіңіз болады. Осы концертке дайындық қалай, содан бастасақ? Дайындық 2 айдан бері жалғасып келе жатыр. Бұйырса осы президент оркестрімен және де осы Қазақ концерт ұйымының ішіндегі Астана сазы этнографиялық фольклорлық ансамблінің сүйемелдеуімен үлкен бір концертім өткелі жатыр. Бәрі де жанды дауыста және де өте программа өте қызықты. Ішінде халық әндері, халық композиторының әндері шырқалады және де шетел әндері де болады. Бұйырса барлық осы қазақ елін осы өзімнің жеке кешімде күтемін. Енді филармония негізі өз әншілеріне, солистерін осындай жеке концерт беріп, әрқайсын қолдау үстінде. Осы бір концертті енді сіздің кезегіңіз келді. Сіздің де жеке концерт беретін уақытыңыз осы бір уақытта қойсақ деген кезде сіздің бір қандай сезімде болдыңыз, соны айта кетсеңіз? Әрине, мен енді осы концертті концертке негізі 2-3 жылдай дайындалдым. Бірінші концертімді берейін деген кезде жаңа карантин басталып қалды. Содан кейін осы естіген шығарсыздар, осы күз кезінде 6 қазан кезінде осы Қазақ концерт ұйымымен концертімді жоспарлағам және барлық афишалар барлығы жаңағы шығып қойған. Бірақ белгілі себептермен ол концерт өтпеді. Енді әр нәрсенің хайры бар дегендей, мүмкін осы үлкен осындай оркестрдің сүйемелдеуімен осындай кезге келіп тұрған шығар деп өзім ойладым. Тамаша. Енді репертуарыңызда қанша ән орындалады және жаңа әндер осы бір концертте өзіңіздің әндеріңіз орындалады? Негізі жаңа әндер бар, жаңа аранжировкамен жазылған әндер бар, оркестрге түсірілген жаңағы Астана сазы фольклорлық ансамблімен өте қызықты сондай шетелдің әндері де бар. Енді ол концертте мені барлық қырымнан көре аласыздар деп ойлаймын. Тамаша. Енді бізде дәл қазір сізге қолға салып гитараны алып келгеннен кейін бұл да бір қырыңызды көрсек деген ойдамыз. Иә, бұйырса. Енді гитарамен де ән шырқалады. Қазір қалған Жорғатай деген әнді айтып берейін. Тамаша. Қарағым ай ала бұртқа
Kaşan köngelim, kaşan tınar, eydey dey. Jorgatay, ak bigeş manatoy, kızıldan borlatay, ayday gırgım zavula. Ağlım göçüp aradan ay bildin asıl bildin asan bultar min haralasıp ey dey dey jorgada Buna orunda odan kiyin konsertte Tanşolpan'dan bastaya veresiz o diyeyim. Toxtamay ən sıraya veringimiz gip tırgın. Yende jalpı özünüzdün əlumetik jelinizde jasıp koyan bir sözünüzde oğudum. Ən geçim beru bu bala gizdegi arman. Kansa jasınızdan basta varmandadınız. Jalpı osu günge jeti üçün kanday bükün öner jolumlar sizden osu bir öner jolunuzda eka getseniz. Yende men osu 5-ci sınıftan bastap öner internatında барып сол домбыра классына түстім негізі сол домбыра классынан жаңа күйшілік мектептен менде басталды. Күйшілік мектепті бастап 16 жасымда осы Әлемарт деген конкурсқа қатысып Алматыда телевизиялық осы Қазақстан телеарнасы түсірді. Ұлттық арнамыз. Сол жерден бастап осы менің үлкен өнерге деген жаңағы қадам бастым. Сол кезде Алматыда эстрада Цирк колледжіне шақырту алып, жаңағы дәстүрлі әнге, жаңағы жетісу мектебіне оқуға қабылдандым. Рецика деп жатамыз ғой, сол Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Ержан Қоспармақтың класына түстім. Сол жерде тамамдап, осы Астана қаласында Қайрат Байбосыновтың, жаңағы Айтбек Нығызбаев деген өнердегі ағаларымның мектебінде, жаңағы арқа мектебінде оқыдым. Сөйтіп сол университетте оқып жүрген кезде үлкен концерттерге шақырту алып, жаңа президент оркестріне де шақырту алып, осы күнге дейін міне 11 жылдай осы президент оркестрінде жұмыс, я, оқып жүріп, бірінші курстан бастап. Осы президент оркестрінде жұмыс жасап келемін, және де ұжымым өте ұнайды, өйткені әскери ұжым, өйткені бәрі сұрап жатады, әскери ұжым қандай ол, сендер не істейсіңдер деп, енді танымайтын адамдарға ол қызық нәрсе. Негізі осы әскери ұжым мені қатты жаңағы тәртіпке үйретті. Жалпы барлық жағынан жаңағы осы әскери жаңа президент оркестрінен көптеген осы өнердегі ағай апайларымыз Кларын Төлімбаева, Досымжан Таңатаров, Ардақ Балажанов апайларымыз жұмыс істеп кетті. Сол кісілерге қарап бой түзеп, міне осы күнге дейін осы өнерге деген құлшынысым жаңағы артып келеді. Және де осы ішімдегі мысалы жан сырымды халыққа көрсетсем екен, бөлсем екен деген іштей өзімнің бір арманым болды. Сол арманды орындауға мен филармония көмектесіп жатыр дейсіз. Бұйырса, иә. Концерттің режиссері де, дирижері де Дархан ағамыз. Иә, Дархан Рахымғалиев, құрмет орден кавалері, біздің басшымыз, дирижер. Иә, ол кісінің әрбір қызметкеріне осы бір көмектесіп, қолдау білдіріп жүретінін өз көзімізбен көргенбіз. Енді сіздің тағы да байқағанымыз кавер нұсқада ән орындағандарыңыз халыққа кеңінен жүрегіне жетіп жатады. Оған дәлел сол бір жинаған қаралымдар мен лүпілдердің саны. Қазіргі уақытта каверді қалай
kolga alu nimisi alda vaqtda osa bir estrada bağında çıkar oyunuzda var mı? Негизи энди көп баншилерimiz қазір жаңағы кавер шоу деген жаңа бағдарламалар бар. Көптеген мысалы жастар бұрынғы айтылып кеткен әндерімізді жаңартып, осы өзіндік бір нұсқауда айтып жатыр. Өте керемет. Кейбір әндерді бір танымайтын жағдайға дейін бір айтып шығатын, өзгертіп жатады да, сол кезде таң қалып, жаңағы тамсанып қаласың. Енді сондай әндерді енді мен де шырқап жүрмін, өзіме де ұнайды. Жаңа енді халық әндерін ғана айтпай, жаңағы осы бұрынғы ұмытылып қалған әндерімізді де жарыққа шығару деген енді ойымызда бар. А қазіргі заманауи әншілердің әндері ше? Қазіргі заманауи әншілердің енді кейбірін түсінбей жатамыз. Бірақ дегенмен енді жақсы форматта естіп жатамыз енді. Сен үшін жаралғанда енді орындадыңыз ғой деймін, қателеспесем мен? Жоқ, сен үшін жігіттер квартетінің, я сен үшін деген әнін айтқанмын. Сен үшін, сен үшін. Орындап береміз бе бір ән? Кавер нұсқада? Мүмкін кеңінен таралған ән болса. Көрермендер өйткені хабарласып жатыр, бізге естіліп жатыр ғой. Ән сұрап жатыр. Рамазан Таймановтың «Мен қазақ қыздарына қайран қаламын» деген әнін айтып берейін. Ал жақында ғана мереке болды дейсіз ғой. Иә, иә, осы мереке қыздардың құрметіне, жалпы барша қазақ елінің құрметіне осы әнді орындап берсем деген ниеттемін. Ал, мархабат. Рахмет. Мен қазақ қыздарына қайран қалам, жанары жаны жаздай жайраңдаған. Қыз өссе көрге деген сөздей, қапысыз қалай айтқан қайран бабам. Қыз өссе елдің көрге деген сөздей, қапысыз қалай айтқан қайран бабам. Жасырмай айтар болса жан сырымдай, тағдырың қарауылға қаншылынды. Ерліктің қосқан аты деп білем мен, аяулы әлие мен мәншігімді. Ерліктің қосқан аты деп білем мен, аяулы әлие мен мәншігімді. Сүймеген сен азамат, азамат па? Көңілің тәрізді аппа, тазамақта. Бәрін айт, бірін айтта лайықсың, қазақтың қызы деген ғажап атқа. Бәрін айт, бірін айтта лайықсың, қазақтың қызы деген ғажап атқа. Қазақтың қызы деген ғажап атқа. Не деген орындау. Құрметті көрермен, бірі білсе бірі білмейді, енді Айзат ханым өзінің ұжымының ортасында да көрерменге де мотивация беру арқылы да танымал болған жансыз. Артыңыздан еріп келе жатқан жас әнші сіңілдеріңізге өзіңізден бір мотивациялық сөздер болса, сонымен сұхбатымызды тәмамдайық. Жалпы енді біз өнер адамдарына қарап бой түзейміз деп айтамыз, бірақ әр адам өзінің бір жолын тауып, бағытын тауып, жаңа еңбектену арқылы үлкен бір арманда мақсат қойса, ол өнер адамы болсын, жай адам болсын, ол мақсатқа жетеді деп ойлаймын. Жалпы алдыңда әрқашанда өзіңнің жаңағы жан дүниеңді таза ұстап, жақсы бір ой ойласаң, жақсы бір қадамға
қадам бастасаң, армандарың әрқашанда орындалады деп ойлаймын. Жетем деп мақсат қойсаң дейсіз ғой. Тамаша. Ендеше концертке шақырып қоясыз ба? Елорда тұрғындарын, барша қазақстандықтарды. Барша қазақ елін осы Наурыз айының 17-сі күні сағат 17:00-де Конгресс холл сарайында сіздерді күтемін. Жақсы кеште кездесейік бұйырса. Тамаша. Концерт өз деңгейінде өтсін. Біз тілекшіміз. Өзіңіз ойлағаннан да биік деңгейде өтсін. Біз осы бір таңғы эфирге келіп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет.